Көп болды Алматыға келмегелі, Ақбасын Алатаудың көрмегелі. Етегінен жайлаған ел аман ба, жинаған жүйріктерді кермедегі. Жетісу жер жаннаты жері yoğum, Алланың жерге салған өрнек еді. Жалынды жастық шағым сенді өткен соң, Жанымның жапырағы тербеледі. Сапарлап Сарыарқадан келдім саған, Сағынышым сартап боп кеудедегі. Оралхандай ағамның бұл тойында ойнасын он саусағым пернедегі. 80-нің сеңгіріне кел сағамыз, жылдардың жылжидалға дөңгелегі. Мерей жасын мереке қылсаңыздар, елімен өспейді ме ербеделі. Ордал елі оғланын есін алса, осы ғой орағамның өлмегені. Алтайдың асқарында туған жұлдыз, Алаштың аспанында сөнбеген ауа. Түлігін мінбесемде түріктердің, Бұл едім бұлы таудай ұлық белдің. Әсем жан аман есен келдіңіз бе, Елінде жүрдеп еді түріктердің. Демалысың қалай болды, Ағзаңнан қандай ақау біліп келдің. Ажарыңа қарасам айдан жарық, Ақ қанат ақ құлындай тұнық көлдің. Тобығын шолпы сүйген тоғжан қыздай, Толықсып сақынаға күліп келдің. Беліңді жасыратын бешпент киіп, Әйгерім апаң құсап кіріп келдің. Тақияңда тамаша жарасады, Қолына түсе бермес іліккеннің. Тал бойынан тарыдай мін таптырмас, Қыз едің қызғалдақтай қылық делдің. Кірпігіңді көтерсең күнмен бірге, Сезімін оятарсың үміттердің. Осынша сұлулықты көрмей жүрген, Көздерін шел басқан ба жігіттердің. Қыздардың қылдан нәзік жолы барда, Мен сені мақтамаудың жөні бар ма? Бір жылдың төлемеспек сен екеуміз, Көтерсем көңіліңе себі бар ма? Жарнамаңды жасасам айып етпе, Елеңдеп отырғандау елім алда. Тобықтының қыз едің торғын киген, Тегін адам болама тегі барда. Ғылымнан доктор болған бұл әсемнің, Айтыста мал таппаған жері бар ма? Ана көрген ауылдың баласы ғой, Ұзын дөші қысқада кегі бар ма? Жалғыз мені басының бойдақтығы, Апырай сабырының шегі бар ма? Осы бір Қоңыраудан құтқаратын, 300-дің даласында теңі бар ма? Бұлғағына қарамай бұл әсемнің, Бұғалығын салатын бөрі бар ма? Тақиясын тастатып басындағы сәукелесін кигізер сері бар ма? Шетел түгіл шет күйге шығармайтын, Тегеуріні темірдей ері бар ма? Келін боп әсем сұлу отырар мед, Бесігіне береке беріп алла. Құрдасым сен болғанда мақтай қалған, Кезің жоқ шаршалаңда шаппай қалған. Бір қызық заманада жүргендейміз, Дәстүрдің дөңгелегі артқа айналған. Мысалы неке жайын қозғар болсам, Жұп құру жұлдыздарға шартқа айналған.
Нұрғали нүсіп жанып қыз алғанда, жаңалығы жастарға жақпай қалған. Ал бүгін жас жігітке тұрмыс құру сән емес, осы күні салтқа айналған. Мысалы Райым менен Еркен алсақ, келін боп ақ босаға аттай қалған. Махаббат деп ән салып сахнада, қос ғашық жанарлары шоқтай жанған. Қайырлы неке болсын дейік бізден, отауы орда болсын баққа айналған. Бұл сөзді қозғап тұрмыз қайсасқаннан, жаныма жан құрбым кеп жайғасқаннан. Әсем қыз саған бұның қатысы бар, ештеңен кете қоймас ой қосқаннан. Даланың тіліменен айтар болсам, қарасу қаймақ болмас май қосқаннан. Үйірдің үлкендігін көрген жоқпын, айғырдың орнына кеп тай қосқаннан. Ерке қызға еліктеп сенде бір күн, жалықтым деп жалғыздықпен айқасқаннан. Шығам деп мен де сондай жас жігітке, шығарып жүрмегейсің айдаспаннан. Ай-ей-ей-ей. Жезің келді, тұрмысқа шықпадың деп тағымаған, төлеген сынап отыр төзімдерді. Екеміз құдандалы ел емеспек, тыңдай қал құда бала сөзімденді. Достығы Құнанбай мен Алшынбайдың бүгінге жалғасқанын көзің көрді. Шыңғыстау Қарқаралы атырабы, қосқан соң құдалыққа әзірлерді. Ділдә мен Ұлжан сынды апаларың, саңғилы бастан кешіп сезімдерді. Әсемнің аталарын таңдап сүйіп, айнымас жар болуға сөзім берді. Жемісі Абай ғой сол құдалықтың, құдашаң жауап беріп тез үлгерді. Бекерге маған тиісіп нағыласың, онан да бекітсеңші өзіргеңді. Арқаның бір жігітін тауып келіп, әрекет қылмайсың ба өзіңденді. Біз ала береміз бе қыздарыңды, қасына қосып беріп көзірлерді. Бір қызын тобықтының бұғалықтап, қарымта қайтаратын кезің келді. Бір Алла қолдаушымда қорғанымда, дем берер солғанымда тоңғанымда. Алматым алтын ұям арда белім, сүйікті Асқар тауың орманыңда. Шарынның шатқалым мен көлсай медеу, әрқашан туристердің талғамында. Алматы алақандай көрінетін, көктөбе көрмегеннің арманында. Аспанның тәңіршісі хан тәңірі, алыбым қол жетпесім заңғарымда. Айтыстың көрері мені армысыздар, қолдаймын десеңіздер қолдарыңда. Алайын өздеріңмен амандасып, Алатау театрының шаңырағында. Басылмас айтыс десе қан қызуым, үзбеймін арлы жібін. Армысың ақын төлеш
арқадағы халықпен бөлісетін бар қызығын. Жолықтық Алла қолдап Алматыда, көрейік шапалақпен залғызуын. Інісі болғаннан соң жұбайымның, деушедің жүрсін ағам балдызымын. Балдызы Ермановтың өзің болсаң, мен деген ел халықтың нарғызымын. Айтысқа үшінісін ертіп келген, шығыстың үкілеген жалғызымын. Алтайдан Алатауға келіп тұрған, Оралхан суреттеген қарғызымын. Дәріптеп дәстүрімді салт ұстадым, қызымын қара сөзге қарт ұстаның. Туғаның Қарағанды қаласы еді, көп шыққан ақын әнші әртіс ғалым. Сіз жақта ақындар көп, біз айтысқан, түлеткен айтыс соңы ән құстарын. Аман жол ағам менен айтысқанмын, баруда маңғаз мінез мәрт ұстаным. Өміржан айтпайлармен талай рет, тайсалмай сахнада тартысқанмын. Тілеген әділдікпен айтысыппын, жырлайтын Сарыарқаның аңғұстарын. Мақсатпен дидарыменен көп айтысып, дәл өзі болып шықтым Балтушканың. Қалыспай осылардан сен де кепсің, белгілі маған сенің жалпыс шағың. Әйтеуір Қарағанды үйірмаған, айтыста байқағанның сан тұстарын. Арқаның ұлдарына төтеп жерген, бар екен мына менің алпыс жаным. Семейім әсем қызын тумағанда, кімменен айтысар ең байғұстарым. Әсемсіз сөздеріңнің дәмі кірмей, әсерсіз боп қалар ет айтыстарың. Әсемжан әсемсің ау, әсем десем, әзілді әрі қарай әсерлесем. Арқадан жігіт еріп келдейсің ғой, берекемді алдың ау бекерге сен. Қарымда қайтаратын кез келді деп, не болат жүгімнен де көтермесем. Қатарымда ешкім жоқ басы бойдақ, саған лайық болуға жетер десем. Жігіт тауып бер деп сен отырсың ғой, сүйгенін өзі тауып кетер десем. Қарағым маған енді қайт деп отсың, 40-қа дейін қыз боп секең десең. 60-қа енді ғана аяқ басқан, сүр бойдақ нағашыма әпермесем ма? Әсем қыз адырмеді, белеспеді, белеске келіп едім кеңескелі. Жүрсіннің балдызы деп төлегенді апырай отырым екен егескелі. Ал өзін ел халықтың қызымын деп, көзіме бір түрлі боп елестеді. Тәубеңе түссең қайтеді осы жерден, өлеңіңді созбай-ақ өңештегі. Ел халықтың айналсаң нарғызына, Ермановтың еңбек ау емес педі. Қыз ғұмыр көңілімнің көктемімен, бүгіннің жалғасы бар өткенімен. Аялап аруларды айтысушем шыққан соң, Аужекеңнің мектебінен.
Ермановтың еңбегін ел біледі, 50 жыл айтысқа тері төккенінен. Айтысты алып шыққан сол емес пе, өлтірмей өткен ғасыр өткелінен. Тай кезінен тауып ап таланттарды, тай бұрылғып шығарған шеттерінен. Бүгінгі айтыстағы барлық ақын ат мініп абыройға жеткенімен, қазақта қайталанбас жүрсін дейтін қара шалдың шықпап бет шекпенінен. Әсем қыз лайық жансың тамаша атқа, тежейтір дізгініңді ала шаппа. Арқаның ақындарын байғұстар деп мінгізіп жібердің ғой ағаш атқа. Жаныңа сонша неге жақпай қалдық, бәйгілі болуыңды қаласақта. Құнанбай ауылының қызы ғой деп, құрметпен құдаша деп қарасақта. Айтысқан ақындарды жіпке діздің, сенімен бір көтіріп санасақ па. Аман жол ағамменен айтыссаңыз, бас имей кете алмассыз парасатқа. Тілеген айтпаймен айтыссаңыз, жаныңа имандылдар жарасап па. Мақсатпенен дидардай дүлдүлдерім, додада алдарына қарасап па. Әсемсіз айтыстарың әсерсіз деп, сен олай көлденең деп дара шаппа. Тауықсыз да еледік таң атырған, тартысып татулықпен тарасақ па. Хан қызындай басыңды қадірлеген, ханзададай ұлдарды ала сартпа. Құрдасым, қарғызым деп мақтап қалған, әсем қыз әдісің бе таппақ болған. Қарғызы Оралханның шығармасы, оқыған ел есінде жақтап қалған. Үш адам адаспай ма Алтай жақта, айнала түк көрінбей әппақ қардан. Ақыры үшеуі ұйықтайды ғой, шынжыр табан тракторы тоқтап қалған. Сол кезде Оралханды оятпай ма, қарғызы кеп ғұмырын сақтап қалған. Әй әсем қызыл тілін қылыш шығар, қарғызымын дегенің бұрыш шығар. Қарғызы боп сен кімді оятпақсың, өзіңді оятуда жұмыс шығар. Алтайдағы араласпай оқиғаға Түркияда жүргенің тыныш шығар. Қарғызымын дегенің көрі саған, қарағызмын дегенің дұрыс шығар. Төлеген көрінушең сыршылмаған, дейсің бе көп дейісіп тыншыңдалам. Нағашыма әперем деп, бұл жерде не деп тұрсың Құдай-ау? Нені айтып тұрсың маған? Төлеген бір азырақ ойлансаңшы, мен шалды не қыламын бұлшылдаған. Шынымен таптықыш болсаң таппайсың ба? Қырықтағы бір жігіт тауып әкел қылшылдаған. Мал бағып келдірсең де дала сәнін, өзіңе бейғамсың деп балашамын. Сен кімді оятпақсың соншама деп, менімен деп тұрсың ба санасамын. Білсең ғой қара қыздың білгендерін, тай салып демеседің таласамын. Төлеген сіз бе біз боп білек қосып, елімнің ойлау керек болашағын. Біз оқып жүрген кезде сіз мал бағып, талайы ұйықтап қапты қарашаның.
артымыз құз төлеген алдың қақпан, жазылған елдің жайын алдым қаттан. Сол үшін жаны ұшырып ұшып келдім, мен үшін елім қымбат бар қымбаттан. Меккеге барамыз деп алданған көп, көл қылып көздің жасын жаңбырлатқан. Жамылған Алла атын алдампаздар, алдайды атырам деп алдыңдақтан. Баспана береміз деп су тегінге, бастарын айналдырған барлық жақтан. Өзінде жоқ ақылды сауда қасап, тамбайды қуа елдер таңғылмақтан. Деген ой ертеңіміз не болады, бермейді маған дұйқы жалғыз жатқан. Халықты қарғызы боп оятамын, алданып алаяққа қалғып жатқан. Барақын орағама арнайданды, жүкеңдей мен айтайын нардай жанды. Бақ болған бақыт жамал апамыздай, жанына жұп қылған соң айдай жарды. Айтысты аялаған құндақ қасап, ғұмырын қараңызшы қандай мәнді. Аралап ақын іздеп әр ауылды, шаршамай тынбай кезіп шалғайларды. Тап басып танып алып толып айдай, санталай жарқыратқан маңдайларды. Жүрмін деп қазақ іздеп, ерінбей сүзіп көрді бар қайнарды. Деп жүріп шақшы ұстаған шалдар қайда, өзі де жайлап шалғайналды. Жүрсе екен аман несен жүзге дейін, қимайтын қазақ үшін жанға айналды. Төрінде Алматының сап құраған, алдыңда ақындарың бастық адам. Онлайн көріп отыр жүрсін ағам, еңбегі ел жұртына жақсынаған. Елім деп соққан алтын жүрегінен, жырлары жанартаудай атқылаған. Ерінбей бұлақ көрсе көзін ашып, ешбірін таланыттың жатқымаған. Апам мен бақыт жамал 100 жасасын, өмірі бірге сүрген тәтті болған. Ақынның сәби көңіл біреуі ғой, сыртынан көрінген мен қатқыл адам. Жалынып жаратқаннан байлық емес, аяулы айтыс үшін бақсыраған. Төлеген біреу едің дәріптінің, қабақта кірбің бары анық бүгін. Қампайтып сыртқа жалды кеп отырсың, бөрідей білдірмейтін арықтығын. Ұлытау облыс боп бөлінген соң, ағайын төлегендей даңқтылың. Арқаның ормандай көп ақынынан, бөлініп отыр екен қалып бүгін. Хабар теле арнасы осы күні, халықтың жатқансынды тауып тілін. Кешегі асыл домбыра айтысында, шалқытып төге тұғын шабыт жырын. Бір ақын таба алмапсың командаңа, шығатын Ұлытаудың алып туын. Жадырап жүрушен ғой жаңарқада, жабырқап енді отырсың нағып бүгін. Бақсының моласындай жапан түзде, жалғызғап қойыпсың ғой жарықтығым. Бақсының моласы деп жапандағы, әсем қыз қалай қақаңдады.
қасыңа ақын ертіп келмедің деп арланды мазалайды апандағы. Әкімі де бөлінді ақыны да Ұлытау облыс боп атанғалы. Есімізді жатырмыз енді жиып халыққа айналсақ деп қатардағы. Жалғыз қап жалғыз сырар ештеңем жоқ, сәйгөліктің бір едім сапардағы. Жас ақындар келеді жанымды өсіп шықпаған мұрттары мен сақалдары. Аламанға қосуға әлер терек, болған мен мәтелдері мақалдары. Біреуінің дұрыс емес мақамдары, біреуінің дайын емес шапандары. Тай жарысқа қосылған әлгілерді төлеген сол себепті апармады. Жөн шығар жауабыңды кідіртпеген, білекті қылыш кесер бірікпеген. Жілік майы толмаған жүйрік деді, жұрт едік аламанда жүгіртпеген. Шын болат шындық айтқан Ұлытаудан, шығар деп талай тұлпар үміттенем ма Сөзіме сен тыңдаушы болағайын, әзілді енді осымен доғарайын. Әсемді жаңа көрген жандай болмай, одан да орағама оралайын. Оралхан ұлтым үшін мақтан екен, сөзі сұлу мінезі мақпал екен. Алтайдың тұғырынан түлеп ұшып, арнасын әдебиеттен тапқан екен. Кесек-кесек керемет жазбалары жұртының жүрегіне жаққан екен. Құлыным менің дейтін шығармасын жазғанда жұрт арқадан қаққан екен. Найзағай ізі деген әңгімесін кезінде көп талқылап баққан екен. Ақыры бүкіл одақ әдебиет сыйлығына сол лайық деп тапқан екен. Біздің жақта қыс ұзақ шығармасы мемсыйлықтың медалін таққан екен. Бар жоғы 50 ақ жыл ғұмыр кешіп, соңғы дәмін Үндістанда татқан екен. 17 мамырда 93-тің шығыстан шыққан жұлдыз аққан екен. Жыланды да жығылған құлагердей делиде дем үзіліп жатқан екен. Оралханның білгенде оралмасын, шығыстың аспанын бұлт жапқан екен. Мұзтаудың басындағы мұздар еріп, Алтайдың көз жасы боп аққан екен. Алтыннан шеге қаққан тағасына, Ақсұңқар ұлдары берген алашыма. Қыран ғұмыр кешкен мен орағамыз, өлмес мұра қалдырған даласына. Сол мұраның біз болсақ мұрагері, сөзімнің қыл өтпесін арасына. Жаһандану дейтұғын жаңа дәуір, жұртымның қол салып тұр жағасына. Әлеуметтік желіге әуес болған бүгінгінің не деймін баласына. Адамзат ұрпағымен мың жасайды, бұл сөздің жете алдық па бағасына. Даңықты даналарды дәріптесек, баласы тартып туар бабасына. Оралханды өлтіріп алу оңай, ұрпақтың сіңірмесек санасына. Аласем айт сенде тамам болсын, бақыты зеражемнің саған қонсын. Ақ қанат армандарың орындалып, бәйгеде бас бармақтай бағаң болсын. Ай астында аман жүр ақ құрдасым, жаратқан жалғыз Алла панаң болсын. Қара көз қазақ елі қанат жайып дарабоз тұлғаларға далам толсын.
ағашынан ұзамас алмасынды бабасын бағалайтын балаң болсын. Төрт құбыла түгел боп ұлтымыздың, төрт көзі түгел елдің аман болсын. Төлеген жұбым болдың сәтті менің, тамаша айтыстың да таптым ебін. Тойында оралғанның мынау елге, әнжірдің арнасақта тәттірегін. Қоғамда қорлық көрген балалар көп, дей алман өне бойы шат күлемін. Сондықтан сәбилердің бақыт үшін айтайын аналардың ақ тілегін. Ақиқат айтылмаса ақынғасын, шайыр деп шартараптан шақырғасын. Тілегім ұлдарымыз ұғымды боп, бойында намыс оты лапылдасын. Қырмызы қыздарымыз қылықты боп, атана бармақ тістеп ақырмасын. Азайып көкек ана бүлдіршіндер, ақтаңын жетімдікпен атырмасын. Көбейіп батыр ана қазақ саны, тезірек 100 миллионға жақындасын. Қазақтың қара қазан қазынасы, шетелге мұнайымыз сатылмасын. Үкімет жөргек бұлға Сингапурдей, беруді $10,000 мақұлдасын. Ал енді бұл тілекке қосылсаңыз, ағайын шапалағың шатырыласын. Ай бәрекелді, қошемет ардақты ағайын. Тобығын шолпы сүйген тоғжан қыздай, әйгерім апам ұқсап кіріп келдің деп жаңа Төлеген айтқандай, жақсы бір қыз бен жігіт айсы болды деп ойлаймын ардақты ағайын.